Ал Алматыдағы саябақтардың бірінде камера объективіне іліккен Әсем Нұрсейіт сатушылық қырымен көзге түсті. Қалың көпшілікке дизайнер ретінде танылған Бекеш енді балмұздақ сату бизнесіне бет бұрған секілді. Мороженое аламыз. Сәнгердің әпсәтте сатушыға айналуы тегін емес. Әсем Алматыда өткен балмұздақ фестивалінде балаларының көңілін көтергісі келген. Саудаға белсене кіріскен дизайнердің бұл күні қолы жүрді. Мен соңғы 5 минутта бір 2000-дай ақша жасадым. Өте қуанып тұрмын соған. Енді қазір біраз тұрсам тағы да сататын сияқты. Балмұздақ сатқан өте көңілді сияқты. Өйткені саған жақындаған адам балмұздақ алғысы келгеннен кейін бұған ол өте жақсы күймен келеді ғой. Сондықтан балмұздақты берген кезде де қуанып бересің. Балмұздақ балалық шақтың бал дәмі. Әсемнің жанұясы жаз шықса, дәурені жүретін бұл тәттіні жиі тұтынады екен. Мама бізге күнде мороженое алып береді. Мен өткені мороженоның жақсы көрем. Мороженое на палочке, мороженое в стаканчиках, покупайте. Бұл күні Марк Корчагиннің де сатушылық қырын байқап көрді. Көпшілікке цирк өнер арқылы танылған жас өрен табысқа кенелудің төте жолын тапқандай. Маған балмұздақ сатушы болған ұнады. Барлық тұтынушыларға көтеріңкі көңілке сыйладым деген ойдамын. Балмұзды екінші мәрте ұйымдастырылып отырған балмұздақ фестивалі. Биыл аталмыш шараға ғарыш саяхат атты тақырып таңдалып, алаңға бір тоннадан артық балмұздақ әкелінген. Серікқазы Аязбаев, Ерлан Абдуалиев, Ревью жаңалықтары.